Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі двигатель конструкциясы және динамикасы пәні бойынша қаралатын тақырып от алдыру және үрлеу жүйелері. Сіздерге дәріс оқитын экономика және бизнес кафедрасының доценті Ақынғазиев Шемеш. Алдарыңызда көрсетілген сайт бойынша қарасаңыздар дәрістің мақсаты мен міндеттері берілген өтесін қарап оқып алыңыздар. Енді от алдыру және үрлеу жүйелерін қарастыратын болсақ, қозғалыстың индивидуаліне берілетін энергия от алдыру кезінде мынандай бөлшектерге беріледі. Оны келесі сайтта, алдарыңыздағы сайттан қарап біліп алыңыздар. Температура 15-18 градус Цельсий кезінде карбюраторлы қозғалғыштарды от алдырудың айналу жиілігі 30-60 айналу минутқа барады. От алдыру сапасы жоғары қозғалғыштар біліктің жарты айналымынан от ала береді. Қозғалғыштарды от алдырудың негізгі тәсілдері алдарыңызда көрсетілген сайтта. От алдыруды қамтамасыз ету үшін шапшаң жүретін дизельдер сумен айдатылуы арналады. Арнайы жабдықпен жабдықталады. Қолмен айналдыра от алдыру автотрактор және қуаты аз қозғалтқыштарда қолданады. Қозғалтқышты от алдыруға арналған сайман адамның айналдыру күші 16 кг-нан аспайтын етіп жасалады. Қазіргі кезде қолмен айналдыра от алдыру негізгі от алдыру жүйесі істен шыққанда қолданылатын қосымша жүйе болып табылады. Қозғалтқышты электростартермен от алдыруды қарастыратын болсақ, электростартер деп қозғалтқыштың сепленмен қысқа уақыт от алдыру кезінде ілінісетін арнайы құрылымы бар шағын габаритті тұрақты тоқ электр қозғалтқышын айтады. Карбюраторлы қозғалтқыштар үшін олардың қуаты 2 кВт-қа дейін, дизельдер үшін олардың қуаты 6 кВт-қа дейін жетеді. Электростартер қысқа уақыт 30-20 секунд ішінде от алдыру кезінде жұмыс істеуге есептелген. Стартердің жұмысшы тоқ күші бірнеше жүз амперге дейін жетеді. Стартердің көрік көзі болып көтерілері 6, 12, 24 немесе 32 вольт. Электр заряды 80-ден 100 ампер аралығында болады. Аккумуляторлар осыған сәйкес қызмет етеді. Электрлік от алдыру жүйесінде ретінде электр генераторы, аккумулятор батареяларын зарядтауға және басқа да көмекші мақсаттарға арналған. Сығымдалған ауамен от алдыру бұл жүйе 11-те бір суретте көрсетілген, алдарыңызда экранда қараңыздар. Үрлеу жүйесін қарастыратын болсақ, үрлеу жүйесінің 3 түрі бар. Жетектелген сығымдағышпен, турбо сығымдағышпен және құрама. Жетектелген сығымдағышты пайдалану мәселелерінің бәрі алдарыңызда 11-де 2 суретте көрсетілген. Осы 3 тәсілге байланысты А, В суреттерін қарап оқып түсіндіруге болады. Турбо үрлеуде газ жүретін жолға турбина қойылғандықтан итеріп шығару жұмысы өседі. Бірақ турбо сығымдағыш жетектеуге жұмыс істеп шыққан газдардың энергиясы пайдаланғандықтан бұл жетектегі сығымдағышқа қарағанда отын үнемділігін арттырады. Жетектегі сығымдағышқа қозғалтқышты үрлеу күштер дәрежесін арттыруға орташа және жоғарғы айналымдағы жоғарғы үрлеу қысымы, сондай-ақ шу деңгейінің төмендігі. Осының бәрі оның жетістігі болып табылады. Сонда да жетектегі сығымдағыш иінділікпен қатаң байланысты болғандықтан төменгі айналымдарда және екпін алуда жоғарырақ үрлеу қысымын қамтамасыз етуіне мүмкіндік береді. Тек жетектегі сығымдағыш қозғалтқыштың бұл режимдерінде цилиндрдің еуіне қысымды шығуындаған жоғары жасайды, шығындығын жоғары жасайды. Бұл екі тактілі қозғалтқыштарды үрлеу өте қажет. Турбо сығымдағыш келтірілген артықшылықтарына арқасында иінділік қозғалтқыштарында ал жетектегі сығымдағыштың негізінен 2
тактілерінде орындалады. Цилиндрден турбинаға газды жеткізу бойынша үрлеу жүйесі 3 түрге бөлінеді. Ол алдарыңыздағы экранда көрсетілген. Мұқият қараңыздар. Пайдалы әсер коэффициент газ турбина секторлары арасында ағындау есебінен азаяды. Өйткені оларда қысым әртүрлі және цикл ішінде үздіксіз өзгереді. Өзгертуші импульстік жүйе жоғарыда келтірілгендердің аралығы болып табылады. Ол пайдалы әсер коэффициентін көрсететін шығару коллекторындағы қысым дублінің пайдасын, яғни игеріп шығару жұмысының азаюын және цилиндрдегі тазалаудың жақсаруын қамтамасыз ететін турбина алдында қысым дублінің азаю ұтысымен қосады. Назарларыңызға рахмет. Осымен бүгінгі тақырып аяқталды.